кәсіподақ қызметкерлердің құқықтары мен заңды мүдделерін қорғайтын қоғамдық бірлестік. Ал осыған қарамастан көптеген ұйымдардың қызметкерлері өз құқықтарының бұзылатындығы туралы жиі айтады. Бүгінде кәсіпорын мекемелерде кешіктірілген жалақы, өтелмеген өтемақы, жұмыстан заңсыз шығару мәселелері көп кездеседі. Облыстық прокуратураның ақпары бойынша өткен жылы қауіпсіздік ережелерін сақтамаған 35 адам жауапқа тартылған. Ал бүгін өңірлік прокуратура мен Жамбыл облыстық кәсіподақ орталығы ортақ меморандумға қол қойды. Біз күтіп отырамыз, қай жерде не болып отыр деп, қай жерде қарыз көбейді, қай жерде жаңағы травматизм көбейді деп. Сонда кезде бізге бір құлақ қағысты әңгіме жасасын, соны осы жұмыскерлердің тарапынан болып жатқан проблема болатын болса, соларды бізге жеткізіп отырсыз деген себептен мәкеңе өтініш жасап, бұл кісі біздің қолқамызды қабылдап, біздің консультативті кеңес деп айтылады, прокуратураның жанында құрылған сол жерге мүше етіп енгіздік.